Футбол пандемиядан кейін қалай өзгерді? Карантиндегі үзілістен кейін футбол әлемі бұрынғы қалыпты өміріне қашан оралады? Армысыздар, эфирде Замандас Лайв. Бүгінгі кейіпкеріміз футбол комментаторы Ермұхамед Мәулен. Ермұхамед Мәулен, спорт журналисі, комментатор. 2014 жылы Бразилияда өткен әлем чемпионатын оқиға орнынан жүргізген алғашқы қазақ журналисі. Комментатор күнделігі атты кітаптың авторы. Спорт журналистика саласында 10 жылдан астам тәжірибесі бар. Пандемияның футбол саласында қандай кесірі тиіп жатыр? Мысалы, Ертіс футбол командасы ақшаның жоқтығынан жоғарғы лигадан шығып қалды. Ертістің тағдырын басқа да қазақстандық командалар қайталауы мүмкін бе? Ертіс футбол клубына байланысты айтатын болсақ, бұл клубтың жабылуы және бұл клубта болған соңғы 3-4 жылдағы оқиғалар бәрі біздің көз алдымызда болды. Біз спорт журналистері, футбол саласын білетін адамдар, біз оны ескерттік. Мен өзім талай мақалалар жаздым. Ертіс футбол клубында қазір былықшылық болып жатыр. Басшылығы дұрыс қызмет етіп жатқан жоқ. Бас бапкерді бекер алып тастады. Бұл түбі осындай болуы мүмкін деген жобалар, болжамдар айтқанбыз. Және тура соның бәрі келді. Бірақ бір адам құлақ асқан жоқ. Енді нәтижесі осындай болып отыр. Енді мен тура осы қазір Ертіс футбол клубы осындай жағдайға тап болғаннан кейін өзге клубтардың ойлана бастағандығын, кішкене қаржыны үнемдей бастағандығын байқап отырмын. Алдағы уақытта мұндай жағдайға тап болуы мүмкін клубтар бар. Ол Атырау футбол клубы. Енді жабылмады демесеңіз, өзі премьер-лигадағы ең бай клубтардың бірі еді. Қазір бірінші лигада ойнап жүр. Жабылғанның ар жақ бер жағы болды. Мұндай оқиға өзге де клубтардың басынан жақын арада өтеді деп ойлаймын. Ол әрине де мынау солтүстік аймақтағы қалаларымызда, мысалға Қостанайдың Тобылында да қазірдің өзінде кішігірім кризис басталды. Оқжетпес футбол клубы, осындай бірнеше команда қазір өте бір қаржылық дағдарыстың алдында тұр десем болады. Сондықтан да қазақ футболында міндетті түрде болады, өйткені біздің клубтардың барлығы мемлекеттік бюджетке сеніп отырған командалар. Мемлекеттік бюджет, яғни жергілікті облыстық бюджет ақша бөлуді күрт азайтқан кезде ол клубта жабылуы мүмкін. Футбол командалары бизнес-модель ретінде қаншалықты өзін-өзі ақтайтын жоба? Қайрат футбол командасы бизнестің үздік үлгісі бола ала ма? Қазақстандық клубтар бизнес-модель ретінде болуы өте қиын дүние. Енді Қазақстанда білесіздер, бизнес жасау үшін футбол нақты бір керемет қалыптасқан орта емес. Біріншіден, Қазақстандағы кез келген футбол клубын алып қарайық, оның жеке стадионы жоқ. Екіншіден, жалпы одан бөлек инфрақұрылым деген нәрсе бар. Жаттығу алаңдары, инфрақұрылымы, өзінің базасы, базасы дегенімізде оның ішінде қонақ үй, жататын жері, тамақ ішетін орны, бассейн, тренажер залы, жаттығу залдары неше түрлі. Осындайдың бірде-біреуі жоқ. Енді Алматылық Қайратта бар енді әрине. Біз оны бөлек қазір қарастырамыз, ал өзге 12 футбол клубында Қазақстандағы әрі ешқайсында жоқ. Мұндай база, инфрақұрылым нөл, жастар тәрбиелеу ісі жолға қойылмаған, қарапайым өз клубтың логотипімен шығарылатын бөкебай, шарф, жейде, атрибутика ештеңе сатылмайды, одан қаржы түспейді. Трибунаға келген жанкүйерлерге билет сатып, одан ақша табу Қазақстанда өте қиын, жолға қойылмаған бұл салада. Футбол клубы ешқандай ақша таппайды десек болады. Жарнамадан алу мүмкін, букмекерлік кеңселер берсе, жаңағындай Еврокубоктерде ойнайтын бірнеше біздің командаларымыз бар. 3-4 атақты деген жаңағы Қайрат, Алматы, сосын жаңағы Астана, Шахтер, Ордабасы, Қайсар сияқты командалар. Қалған клубтарда ондай демеуші де жоқ. Сондықтан да футбол клубын сатып алып, одан бизнес жасау Қазақстанда өте қиын. Жасауға болады, әрине Қайрат Боранбаев жасап жатыр, бірақ
Ол үшін айтып тұрмын ғой, бірінші кезекте академия керек, жаңағындай базаны салу керек, содан кейін барып онымен айналысу керек. Әрине мен ірі кәсіпкер бизнесмен болсам, мысалға Тараз футбол клубын сатып алуға шамам жетсе, мен міндетті түрде сатып алар едім. Өйткені Тараз футбол клубында осы жағдайдың енді бір жасалуы тез деп айтсам болады. Ондай жағдай жоқ, бірақ дегенмен де қаланың ішінде осындай базалар бар. Әр спорт школалардың ірі футбол клубтары бар ол жақта, жаңағы 300-ге жоқ футбол секциясы бар дегендей. Тараз енді футболдың қаласы. Осындай жерлерде жасауға болады бизнесті. Басқа қалаларда, аймақтарда өте қиын. Қазақ тілді комментаторларды эмоцияға сараң, экспрессивті түрде жүргізе алмайды деген сын тағылады. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Қазақ тілді комментаторларға эмоция жетіспейтіні рас. Біздің жалпы қазақ халқының өзінің менталитеті сондай ғой. Қатты бір айқайлау, эфирге шығып алып, жаңағындай бір шоу жасау дегенге шын айтқанда бізде ондай жоқ. Қазақтың комментаторларының ішінде бір Черданцев сияқты, Уткин сияқты, шетелдік комментаторлар сияқты айқайлап, дауысын жыртып, ойбайлап отыратын ондай комментаторлар жоқ. Сондықтан да бұл енді өзіміздің ұлттық кішкене бір менталитетімізден шығар деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де мен өзімді өте эмоционалды комментатор деп ойлаймын. Өйткені мен мына ютубта қаншама видеоларым жүр, тарап кеткен халық арасында. 12-13 секундтай кезінде бір видеом болған, 36 секундтай тоқтамай айқайлаған бір рекорд жаңартқан кездерім болған. Гол деп жаңағындай әдемі гол салынған кезде осылай айқайлайтын кездерім болады. Қазақ комментаторлары эмоциясыз, қазақ комментаторлары солғын, нашар жүргізеді деген әңгімелердің айтылуы рас, толықтай келсем, және ол сондай бір керемет дамитындай біз не істедік деген сұраққа келеміз. Бізде спорт арнасы қашан ашылды? Осы 5-6 жыл бұрын ғана ашылды. Телетрансляциялар бізде көп бола қойған жоқ. Өзі Қазақстан, Хабар, екі арна тәуелсіздік алғалы бері спорт көрсетіп келген. Өзге каналдар енді тұрақты көрсеткен жоқ. Спорт журналистикасы бізде өте нашар болды. Қазір өте керемет дамыды спорт журналистикасы. Қазақстандағы өзге журналистика салалары, жаңағы саясат, әлеуметтік журналистиканы насихаттайтын бөлімдер бар ғой бізде. Бизнес деп жатамыз мінекей. Солардың ішінде спорт журналистикасы бір қадам алға шығып кеткен, оны мойындауымыз керек. Қазақ комментаторлары да танымал қазір. Біршама арна ашылды, газет журналдар, сайттар, әлеуметтік желіні өте керемет спорт журналистері бағындырды. Сондықтан да ең көп оқылатын парақшалардың барлығы спорт екендігі түсінікті. Сондықтан да комментаторлардың да деңгейі осы жақын арада өсу керек, сол қарқынмен. Сіздің сүйікті футбол командаңыз қайсы? Өз командаңыздың ойынында бейтарап болу сізге қиынға соқпай ма? Өзімнің жаңағы сүйікті командам енді Манчестер Юнайтедке жанкүйермін кішкентай бала кезімнен. Оның ойындарын телевидениеде комментатор болып жүрген кезде мен көп жүргізе қойған жоқпын. Ағылшын премьер лигасын көрсету Қазақстанда өте қиын дүние. Білесіздер, өте қымбат трансляция, сондықтан біз көп көрсетпегенбіз. Бірақ мен бір рет жүргіздім Ливерпульмен ойнаған ойын. Аса қатты білдіртпеуге тырыстым, фанат екенімді. Және солай шықтым да деп ойлаймын. Өйткені матчтан кейін ешкім Ермұхамед Мәулен Манчестер Юнайтедке жанкүйер болды деп айтқан жоқ. 3-1 ойыншы қоршап тұрып, осылайша Дели Аллиден допты тартып ала алмай, ойын тәртібін бұзып тұрған уэльстіктерді негізі кішкене ұятаздау ғой. Одан бөлек Тараз футбол клубының да 2-3 рет матчын жүргіздім. Тараз футбол клубына жанкүйерлік ететінім рас. Бірақ ол өзде де білдірткен жоқпын деп ойлаймын. Жалпы ол матчты да көп адам көре қойған жоқ шығар, өйткені Қазақстан футболын бізде көп жанкүйерлер көре біле бермейді.
Қарапайым жанкүйер ретінде ашуға булығып, кейде тікелей эфирде қатты айтып қалатын кездер немесе керісінше айтқыңыз келген нәрсені бұғып қалатын сәттер бола ма? Комментатор ретінде эфир барысында неше түрлі сөздер айтуға болады. Сыбап тұрып кәдімгі боқтауға да шақ қалған кездер болады. Өйткені шын айтқанда Қазақстан футболын, Қазақстан ұлттық құрама командасының, қазақ командаларының Еврокубоктегі өнерін жай көрудің өзі қазақ жанкүйеріне үлкен бір психологиялық ауыртпалық алып келеді. Қазақстандағы кез келген жанкүйерден сұрасаңыз, осылай жауап береді. Өйткені қазақ футболы өте қиын, сондай психологиялық ауыр киноларға ұқсайды. Басында барлығы жақсы болып келе жатады, ортасында бір нәрсе бүлінеді, сол бүлінген нәрсені жөндейміз деп жанталасқан адамдар, бірақ түбі құрдымға ұшырайды. Түбінде әйтеуір нәтижесінде 89 минут болсын, 90 минутта гол жіберіп, ұтылып жатады. Бұл қаншалықты ауыр соққы екендігін олар біле бермейтін шығар, енді өздері де түсінеді, кейбір футболшылар. Бірақ жанкүйерлер одан да қатты стресске түседі. Психологиялық ауыртпалық. Сондықтан оны жанкүйер ретінде осындай жағдайға түскеннен кейін, оны комментатор ретінде жүргізіп отқан адамның жағдайы қандай болуы мүмкін деп ойлайсыз. Мысалы, өте қиын. Сондықтан қазақ клубтары, ұлттық құрамаларымыз ойынның соңғы минуттарында гол жібергенге енді шебер, статистикамыз керемет. Бір 10 шақты ойында соңғы минутта жібердік голды. Ұлттық құраманың өзін айтып отырмын. Сондықтан кейде шыдамай кетесің, кейде далаға шығып су ішіп келуге кетіп қалып, ойынның 85 минутынан кейін жүргізбей қойған кездерде болды талай нәрсе. Футбол енді оңай емес. Бірнеше жылға адамды қартайтып жібереді. Мысалы, менің жасым 30-да, бірақ айтып отырған әңгімем соған ұқсайды ма? Үлкен адамдардың әңгімесіне ұқсайды. Футбол ерте есейтті бізді. Осы жазда Еуропа чемпионаты өту керек еді, бірақ кейінге шегерілді. Сіздің ойыңызша бұл қаншалықты дұрыс шешім болды? Әлде санитарлық нормаларды сақтай отырып өткізе беру керек пе еді? Биыл Еуропа чемпионаты өтуі тиіс болған, бір жылға кейінге шегерілді. Бүкіл әлемде пандемия, коронавирустың кесірі. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, ағылшын чемпионаты, чемпиондар лигасы барлығы да жанкүйерсіз өтіп жатыр. Қайта жалғасты. Өте қызықсыз, жанкүйерлер болмағаннан кейін сүрексіз. Футбол бұл бірінші кезекте жанкүйерлер үшін. Әлбетте біз енді Қазақстанда отырып алып Еуропа чемпионатының өте бергені дұрыс еді. Біз өйткені бәрібір теледидардан көреміз. Біздің Қазақстаннан баратын жанкүйерлік топ өте көп емес. Оның үстіне Қазақстан құрама командасы ол жарысқа қатыспайды. Сондықтан да бізге бәрібір. Бізге бұл тақырыпты былай да талқылап, неше түрлі версиялар айта беруге болады. УЕФА-нікі дұрыс, бұрыс деген сияқты шешімдерін талқылап. Бірақ ол Еуропа футболы бізден сәл алшақтау, олар өздері біледі, дұрыс жасады деп ойлаймын менің ойымша. Жанкүйері жоқ болса, ол стадиондардың айналасында 100 мыңдаған фанаттар сыра ішіп, тойлатып, футбол мерекесі ғой, ол деген той. Адамдар үшін 4 жыл күтетін той. Ол той жанкүйерсіз өтетін болса, өзіңіз ойлаңызшы, қазақтың тойы ішінде қонақтар жоқ. 5-6 құда, мына жақта 5-6 жегжаттар келіп, ортада тамада жалғыз жүргізіп жүрген, ол да болмайды. Сол сияқты нәрсе. Сондықтан да келесі жылға шегерілген өте тамаша деп есептейміз. Ермұхамед, қызықты сұхбатыңыз үшін алғыс айтамыз, ісіңіз табысты болсын. Құрметті көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде Замандас Лайф бағдарламасын тамашаладыңыздар. Бүгін біз пандемиядан кейін футбол саласы қалай өзгерді деген тақырыптың төңірегінде ой өрбіттік. Эфирде келесі көріскенше сау болыңыздар.